Сәлем, достар! Бүгін біз сіздермен осындай өте керемет әрі пайдалы салат жасайтын боламыз. Ол үшін бізге қажетті заттар: алма, жаңғақ, қызылша және де осындай анар қажет болады. Барлығын тазалап, осылай жуып алдым. Енді үккіштен өткізетін боламыз. Мен осылай қызылшаны және алманы өткізіп алдым. Жаңғақты кішкене майдаласаңыздар болады. Енді барлығын араластыратын боламыз. Каналға міндетті түрде жазылып, лайк басып, егер жасап жатсаңыздар, комментарий қалдырсаңыздар болады. Өте пайдалы салат. Алмамызды, қызылшамызды, жаңғағымызды салып, үстінен осылай кез келген майонез түрін қосатын боламыз. Барлығын жақсылап араластырып аламыз. Сіздер өз қалауларыңызға қарай қант немесе тұз қоссаңыздар болады. Мінекей, бізде осындай керемет пайдалы салат дайын болды. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Дәмі өте керемет болып шығады. Қонаққа да, дастарханға да қоюға болады.